Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк бассаңыздар, жақсы болып шет. Лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын, риза боламын. Так, енді біз, қараңыздар, бізде еда деген бар, біз бәрін үйрендік осы видеоның астында бар, такси алай заказ береді, грузовик деген сияқты. Едаға кіреміз. Так, едаға кіргеннен кейін, бізде адресіңіз дұрыс па? Анықтап алыңыз, кейде қателесіп кетуі мүмкін деген сияқты. Мына жер үстіне басасыз да адрес осы жер ме, осы жер ме, картамен белгілеп қоюға болады. Так, мына жерде мен яндексте мен дұрыс көрсетпеймін. Ладно, ержан 121 болсын. Мына жерде енді сіз конкретно тамақ іздеуге болады, время доставка өзгертуге болады. Мына жерлерде скидка бар, көрдіңіздер ма? Скидка 30%-ке дейін. Ну, чиз келетін тамақтарына, бургерлер, пицца, суши, завтраки, донер, детский, итальянский, лагман, Грузия, на вынос и так далее. Еще түрлі показать с высоким рейтингом, рейтинг қойғат, быстрый доставка деген сияқты. Так, мысалы маған суши керек деген мысалы. Чисто сушидің там нелерін көрсетеді. Так, мына жер тек чисто суши сататын компаниялар, бургеры. Суши бургеры деген сияқты. Так, сушиді алып тастаймын, мысалы. Мен үйдің тамағын жегім келеді мысалы. Так, мысалы. Плов, лагман. Так, плов, лагман. Міне, екі ресторан табылған жоқ, және Нине Угори деген грузинский тамақ жегім келеді мысалы. Жоқ, грузинский пока не жоқ. Сбросить дейді алам. Болды, бәрін алып тастадым мен. KFC жүрек қойғады, избірні жоғалты болмау үшін. Так, но бәрі тегін доставка жасайды екен, бесплатный доставка, но рейтингісі. Так, надо тегін бургер дейді. Біліп жүремге жазылыңыз, осы видео лайк басыңыз. Так, сөйт кете береді. Так, шетірлі тамақтар. Так, енді түсіні. Мысал, KFC көрейік. 40-50 минутта доставка жасалады. Так, қараңыз, 40-50 минутта доставка жасалады. Бірақ сіз арнайы уақытын таңдап қойсаңыз болады. Время доставки дейді. Мына жерде мысалы кешкі 8-де, 7-де, 6:30-да деген сияқты. 9:30-да ужинға мысалы. Жақсы екен, Яндекстің бір жақсы территорияны так қабылдамайды. Мынау қала, ар жағына мен апармаймын деген Яндекстің бір жақсы көп жерге апарады. Мен айтпаймын барлық жерге, бірақ көп территорияны алады. Жұлдызша деген ол рейтинг, ресторанның рейтингісі, ол обновление жасап тұрады күн сайын. Так, мынаны поделиться етуге болады ссылкамен. Бірақ скопируем дейді поделиться. Так, информация білуге болады ресторан туралы. Доставка жақын жерде март бар ғой, бізде торговый центр, сол жерден доставка келеді. Фастфуд, американский, центральный офис, қай жерде тіркелгені, нешеге дейін жұмыс жасайтыны. Так, екісі басып тұр. Және қандай тамақтар бар, дополнительный, что нового. Так. Жоғар жаңа тамақ іздеу болады, конкретно KFC-ден қандай тамақ іздедіңіз, крылышка мысалы. Так, мен KFC-дің нелерін көрмедім, что-то қарап отырсаңыздар, тек қана сыр, мыр, пока дұрыс шықпаған болар. Келесі көрейік. Баханди атақты. Мына жерде осындай болған жоқ та бар, KFC-де байқағандай. Так, мысалы. Так. Мына жерде көрдіңіздер, комбо деген ішіне бірнешеуі кіреді, новага дейді. Комбо деген, фри, сок и бургер обязательно. Бургердің өзін заказ беру керек, напитки, су, дополнительный тағы да өзін заказ беру керек. Так, комбо мысалы, 3000 теңгеге бір адамға не кіреді. Так, одан кейін,
Курикин заказ бургер, чистый бургер, комбо заказ бересіздер, вот сүйт-сүйтіп, нан конкретно тамақ деу көт, мысалы осыны заказ берем. Мен негізіне ондай жоқ па, нандай бір күшттанда болып, ну чизбургер биф, ну чизбургер чекен ғой деген сияқты. Мен чекен жақсы көрем ғой. Так, курикин берейін, добавить. Так, сіне таңдауға болады, я сумурт біру, кола ішпейді біру деген сияқты. Мен коланы жайында жақсы көрем, я ақша қосылмайды, уж комбоның ішіне кіреді. Көрдіңіздер ме, бағасы ауыспайды. Картофель фри танда келмейді, бірақ амал жоқ, таңдау керек. Кетчуп, сыр немен жақсы көрем, көрдің бағасы ауыспайды, просто өзіңіз таңдайсыз. Таңдамасаң болмай ма екен, кола деген сияқты. Дополнительный парень ланжан дейді мәсі. Так, мынаны таңдамаймыз. Да, ондайлар, блюдо без соуса, без бірдеме, без салата деген ішіне. Тек ондайларға мен жоқпын, я сіздер қараңыздар, мен шебетитін емесмін тамаққа. Анан салма, бір жуаны салма дейтіндер, мен өз басым ондай емесмін. Так, екеу заказ берсеңіз болады, екі адам көбіне екеу бересіздер ғой. 4400 болу керек қой, неге ауыспай жатыр. Я не знаю, бағасы ауысып тұру керек қой. Ладно, так, заказать, добавить басам. Так, надо бесплатно достав көрдіңіздер ма? Сразу 669 теңге төлемеймін. Сіздерде басқаша болады әрине. Так, заказ басайық. Болды. Бәрін тексереміз. Өшіріп тастау болады жоқ, мен мынаны емес, басқа заказ берейінші десеңіз, мен өшіріп тастайсыз. Так. Мына жерде 4400 басе, я өзгерді. Яндексін доставкасы алмайды, работа сервисі дейді, 149 теңге ол почти. Былай да өшіріп тастауға болады екен. Так, прибор, қаға, пластиковый қасықтар анамалар, так, еще, так, қосып болады. Ну, керім жақсы көремісің. Не дейді екен, ақшалады екен. Плюс, тағы бір бургер бергім келсе, я, мысалы, тек чистый бургер заказ бергім келсе, мен ісіне қосып, добавить ете аламын. Так, минус алып тастай аламын. Жоқ, мен ойланып қалдым, мысалы, керек емес деген сияқты. Айран, кола, о, кола не помешает, например, да, плюс. Бургер чикен. Угу. Те, қызық тұрады екен, қарнаш тұрады. Да, халяльны. Угу. Кока-кола, бургер, бифти. Соус, бонаково, сетит, кете верит. Я бөлек-бөлек не заказ беру, бұл айтына компоттыңыз. Бифтинге дұрады. Угу. Так, верно, к оплате басамыз. Так, 30-40 минутта жеткізеді. Так, қараңыз, заказ другому деп, басқа біруге деп, подарка сыйлауға болады. Так, Ержана жетінде, улица. Негізде мен улицам дұрыс үшін етпей тұр, но потому что картада жоқ, поэтому комментарий үшін точный адрес деп, анада комментария жазуға болады. Тугисте көрсетіп тұр да, Яндексте жоқ. Мысалы, Яндексте көп нелер жоқ, мысалы, 17А деген жоқ. Подъезд указать, домофон, этаж. Мына сіздердің адресіңіз, мына шатасып кетпесеңіз, мына менің адресім, иә. Сіздің адресіңіз басқаша. Так, оставить у двери дейді, вот, күшті. Так, комментарий. Ой, вай, у двери вот бружек бедер. Так, сіз картадан көре аласыз, иә, мен мынаяқта оплата налички төлеуге болады. Басқа карта привязка дейді. Сіздерде қара болып тұр, иә, номер картаңызға жазасыз, қай ай, қай жылға дейін жарамдылығын жазасыз, цифраның, ой, картаның артыңғы цифрасын жазасыздар. Себебі карта қара болуы, оплатить, так, бәрін тексересіздер, иә, подъезд жазасыз, домофон неше, нешінші этаж, нешінші квартира, соны жазып кетесіз, иә. Так, оплатить басайық. Все, списаться етіледі, сосын сізге алып келеді. Сіз уже картамен көре аласыздар, иә. Ол қай жерде келе жатқаны, неше минуттан, иә. Сіз уже оның қозғалысын бақылай аласыз.
Асыңыз дәмді болсын, біліп жүремін жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Сондасы курьерге чегі және оған бағасын беріп кетуге болады.